Армысыздар, қымбатты телекөрермендер, Қазақстан Ақтау арнасының эфирінде зерде зияткерлік телесайысы. Кездесоқ ашылулар, кездесоқ емес дайындықтың нәтижесі деген екен француз математика Блез Паскаль. Бұл біздің ойынға да қатысты. Ойыншылардың ауданымыздың әр түпкірінен білім бәйгесіне келуі кездесоқтық емес. Білімтеру кемелдену бақыты деп ақын Мұзафар Әлімбаев айтқандай, үздіксіз дайындық дарындарды ой бәйгесінде табыстырды. Алуан-алуан жүйрік бар әліне қарай шабатын демекші сайыскерлердің қарқыны 4 айналымнан соң белгілі болмақ. Ендеше алғашқы апталық ойынның қатысушыларымен таныс болыңыздар. Алғашқы қатысушымыз Қарағай ауданы нөмірі 7-ші орта мектептің 9-ші сынып оқушысы Тұралбек Есенбаев. Тұралбек Есенбаев Қарағай ауданы нөмірі 7-ші орта мектептің 9-ші сынып оқушысы. Пәндік олимпиададан орыс тілі пәнінен 1-ші орын иеленген. Қашықтық олимпиададан сертификат алған. Аудандық олимпиада география 3-ші орын, аудандық олимпиада математикадан 3-ші орын иегері. Ойынға қатысу мақсаты жеңу, сүйікті пәні география. Болашақта танымал спортшы болу. Бос уақытында волейбол ойнағанды ұнатады. Өмірлік ұстанымы тек қана алға ұмтылу, ерінбей еңбек ету. Келесі қатысушымыз Бейнеу ауданы Үстірт орта мектебінің 9-ші сынып оқушысы Сәкен Қашқынов. Сәкен Қашқынов Бейнеу ауданы Үстірт орта мектебінің 9-ші сынып оқушысы. Аудандық олимпиададан география пәнінен 3-ші орын иеленген. Кім және қашан сайысында 2-ші орын иеленген. Адайдың 60 батыр атты ғылыми жұмыстан ынталандыру. Облыстық футбол ойынан 1-ші орын иегері. Ойынға қатысу мақсаты биік белестерді бағындыру. Сүйікті пәні дүниежүзі тарих. Болашақта әскери адам болғысы келеді. Бос уақытында тарихи кітаптар оқығанды ұнатады. Өмірлік ұстанымы ата-анасының үмітін ақтау. Келесі қатысушымыз Маңғыстау ауданы Есір Айшуақұл атындағы орта мектептің 9-ші сынып оқушысы Алтын Әмір. Алтын Әмір Маңғыстау ауданы Есір Айшуақұл атындағы орта мектептің 9-ші сынып оқушысы. Аудандық олимпиададан қазақ тілі пәні бойынша 3-ші орын иеленген. Ойынға қатысу мақсаты білімін шыңдау. Сүйікті пәндері қазақ тілі және әдебиеті. Болашақта мұғалім болғысы келеді. Бос уақытында би билегенді ұнатады. Өмірлік ұстанымы білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады. Соңғы қатысушымыз Мұнайлы ауданы нөмірі 3-ші орта мектептің 9-ші сынып оқушысы Бекберді Мұхамбетов. Бекберді Мұхамбетов Мұнайлы ауданы нөмірі 3-ші орта мектептің 9-ші сынып оқушысы. Аудандық пәндік олимпиадалардың жеңімпазы. Аудандық ең үздік веб-сайт сайысының 2-ші орын иегері. Қолөнер сайысында 1-ші орын иеленген. Футболдан үздік ойыншы аталымының иегері. Ойынға қатысу мақсаты білімін арттыру. Сүйікті пәндері алгебра, геометрия және география. Болашақта спортшы немесе дәрігер болғысы келеді. Бос уақытында футбол, волейбол ойнағанды және қолөнер бұйымдарын жасағанды ұнатады. Өмірлік ұстанымы тек қана алға. Құрметті көрермен, сайыскерлерімізбен таныс болдық. Ал қатысушыларымыздың білімін облыстық оқу әдістемелік және қосымша білім беру орталығы қоғамдық гуманитарлық бөлімінің тарих пәнінің әдіскері Нұрасылова Гүлжан Наурызқызы саралайтын болады. Сонда я құрметті көрермен, хабарымыздың бас демеушісі Ева Принт баспаханасы. Құрметті Ақтау қаласының тұрғындары мен қонақтары, Ева Принт баспахана салоны сіздердің назарларыңызға полиграфиялық қызмет түрлерін ұсынады. Флайерлерге, лайфбокс пен үлкен көлемдегі түрлі түстерге, шақыру билеттері мен буклеттерге, кесте өнімдеріне тапсырыс алады. Мекемеңіздің логотиптерін қаламға, бейсбол мен футболкаларға, күнделіктерге, магниттер мен белгішілерге басып шығарады. Қысқа мерзім ішінде кез келген қиындықтағы түрлерді дайындайды. Кассалық аппараттар мен сертификатталған сапалы кеңсе тауарларының кең таңдауын ұсынады. Құрметті сатып алушылар, бізбен келісім шартқа отырған жағдайда 10%-дық жеңілдік ұсынылады. Ева Принт сіздерді күтеді. Мекен жайымыз Ақтау қаласы 4-ші шағынаудан 68-ші үй 1-ші кеңсе, 9-ші шағынаудан 22-ші үй 15-ші кеңсе. Байланыс телефондары 50-63-01, 52-64-94. 42-16-73. Біздің жұмысымыз сіздің жетістігіңіз. Құрметті қатысушылар, телекөрермендер, зерде зияткерлік телесайысы 4 кезеңнен тұрады. Бәйге, таңдау, табыс, тіл білгірі және ой жүрек.
Алғашқы айналым бәйгенің шарты бойынша қазір сіздерге мектеп пәні бойынша әзірленген 12 тест түрінде сұрақ оқылады. Әр сұраққа жауап ретінде 4 нұсқа беріледі. Сіздер дұрыс жауапты тауып, тетікті бірінші болып басуларыңызға жет. Яғни жылдам ойлап, шапшаң қимылдауларыңыз керек. Әр дұрыс жауап берілген сұраққа 10 ұпайдан есептелінеді. Егер қатысушы сұраққа жауап бере алмаса, онда келесі сұраққа жауап беру мүмкіндігінен айырылады. Ойын шарты түсінікті болса, алғашқы айналым бәйгені бастаймыз. Алғашқы айналымның алғашқы сұрағы мұқият тыңдаңыздар. Белгілі дене пішіні сақталмайтын бір жасушалы жәндіктер. А. Кірпікшелілер. Б. Плазмалар. С. Талшықтылар. Д. Бунақ денелер. Бірінші болып басқан Тұралбек, жауабыңыз? Кірпікшелер. Дұрыс емес, дұрыс жауап плазмалар. Келесі сұрақ мұқият тыңдаңыздар. Биология пәні бойынша түсті ажырата алмайтын ауру. А. Дальтонизм. Б. Анемия. С. Гипотония. Және Д. Гипертония. Бірінші болып басқан Сәкен. Осы анемия. Анемия. Дұрыс емес, дұрыс жауабы дальтонизм. Біле жүріңіздер. Келесі сұрақ. Спора арқылы көбейетін өсімдік. А. Қой бүлдіргенді. Б. Қырық буын. С. Қайынды. Д. Тұшаланы. Қой бүлдіргенді. Дұрыс емес, дұрыс жауабы қырық буын. Келесі сұрақ. Келесі сұрақ, сөз құрамын, сөз таптарын зерттейтін сала. А. Синтаксис. Б. Фонетика. С. Морфология. Және Д. Лексика. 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 Дұрыс емес, дұрыс жауабы морфология. Сөз таптарын, сөздің құрамын зерттейтін сала морфология деп аталады. Біле жүріңіздер. Келесі сұрақ, туынды үстеу жасайтын жұрнақ. А. Ыс. Іс. С. Б. Айын. Ейін. Үйін. С. Дыр, дыр, тыр. Және Д. Шама, шеме, тай, тей. Шама, шеме, тай, тей. Құттықтаймын, 10 ұпай сізде алтын. Келесі сұрақ. Құйын сөзінің мағынасы. А. Екпінді жел. Б. Нөсер жауын. С. Шаңды дауыл. Және Д. Дауыл. Бірінші болып басқан алтын. Шаңды дауыл. Дұрыс емес, дұрыс жауабы екпінді жел. Келесі сұрақ география пәні бойынша мұқият тыңдаңыздар. География ғылымы пайда болды. А. Ежелгі Грекияда. Б. Ежелгі Римде. С. Ежелгі Қытайда. Және Д. Ежелгі Мысырда. Сәкен, жауабыңыз? Аса, ежелгі Грекия. Құттықтаймын, 10 ұпай сізде, Сәкен. Келесі, әлемнің жеті кереметтерінің бірі Тадж-Махал кесенесі орналасқан қала. А. Тибет. Б. Үндістан. С. Калькутта. Және Д. Агра. Бірінші болып басқан Тұралбек. Үндістан. Дұрыс емес, мұқият тыңдасаңыз, орналасқан қала. Үндістан ол бізде мемлекет. Демек, дұрыс жауабы Агра қаласы. 10 ұпай бізде қалады. Келесі, металдардың электрохимиялық кернеу қатарын ашқан ғалым. А. Менделеев. Б. Бутлеров. С. Әзербаев. Және Д. Бекетов. Бірінші болып басқан алтын. Да, Бекет. Әрине, құттықтаймын, 10 ұпай сізде алтын. Келесі сұрақ, ерімейтін қышқылды көрсетіңіз. А. Күкірт қышқылы. Б. Кремний қышқылы. С. Көмір қышқылы. Және Д. Фосфор қышқылы. Бірінші болып басқан Сәкен. Атасы фосфор қышқылы. Дұрыс емес, дұрыс жауабы кремний қышқылы. Келесі сұрақ, орыс тілінен мұқият тыңдаңыздар. Укажите, на какие вопросы отвечает придаточная изъяснительная. А. Почему. Б. Где. С. Падежные вопросы. Және Д. Что делать? Бірінші болып басқан Тұралбек. Где? Где? Дұрыс емес. Дұрыс жауабысы, яғни падежные вопросы. 12-ші сұрақ мұқият тыңдаңыздар. Синонимы существительные. А. Ученик, школьник. Б. Хорошо, отлично. С. Смелый, бесстрашный. Және Д. Кричать, орать. Бірінші болып басқан алтын. А жауабы ученик, школьник. Дұрыс таптыңыз, алтын, яғни А жауабы ученик, школьник. Бәйге кезеңінде қатысушыларымыз жарыса жауап беріп, алғашқы айналымның 12 сұрағы оқылып болды. Олай болса, бірінші айналым бойынша оқушылардың жинаған ұпайларына назар аударайық. Алғашқы айналымда көш бастап тұрған алтын, алтында 30 ұпай. Екінші орында Сәкен, Сәкенде 10 ұпай. Өкінішке орай Тұралбек пен Бекберді бірінші айналымда ұпай жинай алмады. Тұралбек, Бекберді жинақталамыз, сіздерде әлі мүмкіндіктеріңіз бар.
Үздіктер арасындағы тартысты сайысымызда одан әрі жалғастырамыз. Екінші айналымның шарты бойынша бірінші айналымда жинаған ұпайларыңыз толығымен сақталады. Екінші айналымда сіздерге үш тақырып ұсынылады. Туған жерімнің тарихы, өнерлігі өрскең және жағрафия. Әр яшықта 5 сұрақтан берілген. Сұрақтардың күрделілігі ұпай санына байланысты. Бірінші айналымда аз ұпай жинаған қатысушыдан бастап кезекпен таңдау жасалады. Егер қатысушы өзі таңдаған сұраққа жауап бере алмаса, менің қарсыластар деген сөзімнен кейін тетікті бірінші болып басқан сайыскер жауап береді. Ал егер сайыскер өзі таңдаған сұраққа дұрыс жауап берсе, сәйкесінше сол сұрақтың жауабын еншіленеді. Екі айналымның шарты бойынша ұпайы төмен қатысушы ойыннан шығады. Сол себепті қапы қалмаңыздар. Ойын шарты түсінікті болса, екінші кезең таңдау табыс. Бірінші айналымның қорытындысы бойынша ұпайы төмен қатысушы Тұралбек, сол себепті таңдау өзіңізде. Қай яшықты таңдайсыз? Жағрафия 10. Жағрафия 10. Қазақстанның ең қысқа шекарасы қай мемлекетпен? Түркменстан. Дұрыс айтасыз, құттықтаймын, 10 ұпай сізде Тұралбек. Келесі таңдау бекперде өзіңізде. Қай яшықты таңдайсыз? Жағрафия 30. Жағрафия 30. Семейде көпір салу үшін қаржылай көмек көрсеткен ел. Яғни ол қандай ел? Қай ел? Жауабыңыз? Қытай. Қытай дұрыс емес, қарсыластар. Бірінші болып басқан Сәкен. Ресей. Ресей дұрыс емес. Жауап бар ма? Тұралбек. Өзбекстан. Өзбекстан дұрыс емес. Дұрыс жауабы оқушылар Жапония мемлекеті, біле жүріңіздер. 30 ұпай бізде қалады. Келесі таңдау Сәкен өзіңізде, қай яшықты таңдайсыз? Жағрафия 50. Жағрафия 50. Қазақстанда аккредитация алған компаниялар саны бойынша Германияның алатын орны, яғни нешінші орында алады? Сәкен? Жауап бар ма? Нешінші орын? Алтыншы. Алтыншы, дұрыс емес, қарсыластар. Бекберді? Үшінші орын. Үшінші орын, дұрыс емес. Тұралбек? Екінші орын. Дұрыс емес, оқушылар. Дұрыс жауабы бірінші орындалады, біле жүріңіздер. Алтын, таңда өзіңізде, қай яшықты таңдайсыз? Жағрафия 40. Жағрафия 40. Павлодар мұнай өңдеу зауыты шикізатты қайдан алады? Маңғыстау. Жауабыңыз? Маңғыстаудан. Дұрыс емес, қарсыластар. Сәкен? Қарағандыдан. Қарағандыдан. Дұрыс емес. Бекберді? Атырау. Дұрыс емес, құрметті қатысушылар, дұрыс жауабы Батыс Сібірден, біле жүріңіздер. Өнерліге өрскең 20. Өнерліге өрскең 20. Менің атым Қожа повесінің авторы кім? Оңай сұрақ. Әдебиеттен оқыған боласыздар. Ердібек Соқпаққойев. Әрине, құттықтаймын, 20 ұпай сізде. Тұралбек. Келесі таңдау бекперде өзіңізде. Туған жерімнің тарихы 30. Туған жерімнің тарихы 30. 300 аңызы бойынша қазақ халқы ру тайпаларының өз таңбаларын салған жері. Яғни сол жер қалай аталады? Бекберді жауабыңыз. Қазақстан тарихынан оқыған боларсыздар. 300. 300 аңызы бойынша. Қаратөбенің басы. Қаратөбенің басы дұрыс емес. Қарсыластар. Жауап бар ма? Жауап. Дұрыс жауабы таңбалы нұра жерінде, біле жүріңіздер. Таңбалы нұра. Келесі таңдау Сәкен. Туған жерімнің тарихы 20. Туған жерімнің тарихы 20. КСРО өмір сүрген жылдар, яғни қай жылдар аралығында өмір сүрді? 1920-1991 жылдар аралығында. Дұрыс емес, қарсыластар. Алтын бірінші болып басқан? 1822-1991. 1822? 1922-1991. 69 жыл. Соңғы әрі нақты жауабыңыз. Алтын? 1922-1991. 1922 және 1991. Құттықтайым, 20 ұпай сізде алтын. Келесі таңдау алтын өзіңізде. Өнерліге өрскең 30. Өнерліге өрскең 30. Бұл бізде арнайы сұрақ, мұқият тыңдаңыз. 1925 жыл. Париж. Дүниежүзілік көрмедегі қойылған этнографиялық концертте қазақтың халық әндері, ағаш аяқ, жалғыз арша орындалды. Орындаушы екінші орын алды және күміс медальға ие болды. Ол кім? Әміре Қашаубаев. Әміре Қашаубаев, әрине, құттықтаймын, 30 ұпай сізде алтын.
Келесі таңдау Тұралбек өзіңізде. Туған жерімнің тарихы 40. Туған жерімнің тарихы 40, мұқият тыңдаңыз. Төлеген Тоқтаров Кеңес одағының батыр атағын қаза тапқаннан кейін алды. Яғни не үшін алды бұл атақты? Қай жердегі шайқас үшін? Тұралбек, жауабыңыз. Ленинград түбіндегі шайқас. Дұрыс емес, қарсыластар. Сәкен, жауабыңыз. Мәскеу үшін шайқаста. Құттықтайым, 40 ұпай сізде, Сәкен. Келесі таңдауы Бекберді, өзіңізде. Туған жерінің тарихы 50. Туған жерінің тарихы 50. Сенат пен мәжілістен тұратын жаңа парламент тұрақты жұмыс істей бастады. Яғни қай жылдан бастап? 1993 жыл. Дұрыс емес, қарсыластар. Нақты жыл және ай күнімен толық айтамыз. Қай уақыттан бастап? Жаңа парламент. 1997. Алтын? 1997. 97. Дұрыс емес, қарсыластар. 1991 жылдан. Дұрыс емес, дұрыс жауабы 1996 жылдың 30-шы қаңтарынан бастап. Сәкен, таңдау өзіңізде қай яшықты таңдайсыз? Өнерліге өріскен 40. Өнерліге өріскен 40. Алпамыс батыр жырындағы гүлбаршынды зорлықпен алмақ болған батыр. Яғни батырдың есімі керек. Алпамыс батыр жырын еске түсірейік, әдебиеттен оқыдық. Жауап бар ма, Сәкен? Қарсыластар? Қодар. Қодар? Қодар қай шығарманың кейіпкері білеміз ба? Қозы көрпеш, Баян сұлудың. Дұрыс жауабы Қараман батыр, біле жүріңіздер. Келесі таңдау, алтын өзіңізде қай яшық таңдайсыз? Өнерліге өріскен 50. Өнерліге өріскен 50. Мағжан Жұмабаевтың тұңғыш жинағы қалай аталады? Алтын, жауабыңыз? Кімет. Жауап бар ма? Қарсыластар? Уақыт ек пе? Қалай? Уақыт ек. Уақыт ек? Дұрыс емес, қарсыластар? Жауабы. Дұрыс жауабы Шолпан деп аталады. Тұралбек, қай яшықты таңдайсыз? Жағрафия 20. Жағрафия 20. Ебі желі қай өңірде пайда болады? Ебі желі? Жоңғар алатауында. Жоңғар алатауында, әрине. Келесі, таңдау Бекберді өзіңізде, қай яшықты таңдайсыз? Туған жерінің тарихы 10. 1989 жылдың 28 ақпанда бой көтерген антиядролық экологиялық қозғалыс. Яғни қалай аталады бұл қозғалыс? Семей полигонын жою туралы. Нақтырақ аты керек? Иә? Білмеймін шынында. Нақтырақ айтыңыз ойыңызды? Қазір. Антиядролық қозғалыс. Құрметті сарапшы, қабылдаймыз ба? Нақты емес. Семей полигонын жабу туралы жалпы болды. Дұрыс емес, нақтырақ керек. Қарсыластар, алтын жауабыңыз? Олжас Сүлеймет, Невада, Семей. Әрине, құттықтаймын. Соңғы өнерліге өріскен 10 ұпай қалды. Бұл, Сәкен, сізге мұқият тыңдаңыз. Біржанмен айтысқан ақын қыз. Оп, оңай сұрақ. Біржанмен айтысқан ақын қыз. Я, Сәкен? Бекберді? Біржанмен айтысқан ақын қыз ол Сара. Әрине, 10 ұпай сізге құттықтаймын. Ойыншыларымызға барлық яшықтардың сұрақтары оқылып болды. Ендеше сараптамаға назар аударайық. Екінші айналым бойынша алтында 60 ұпай, Сәкенде 40 ұпай, және Тұралбекте 50 ұпай, Бекбердіде 10 ұпай. Ал қос айналымның қорытындысы бойынша алтында жалпы 90 ұпай, Сәкенде 50 ұпай, және Тұралбекте 50 ұпай. Өкінішке орай, Бекбердіде 10 ұпай. Құрметті телекөрермендер, қатысушылар, екінші айналымның шарты бойынша ұпайы төмен қатысушы осы жерден ойынды тоқтатады. Екі айналымның қорытындысы бойынша Бекбердіде 10 ұпай, сол себепті біз Бекбердімен осы жерден қоштасамыз. Бекберді, сізге демеушіміз ұсынған 15%-дық жеңілдігі бар сертификатты табыстаймыз. Алдағы білім бәсекелерінде биіктен көріне беріңіз. Көзді ашып жұмғанша зерде зияткерлік телесайысының екі айналымын бағындырдық. Алда үшінші кезең тіл білгірі деп аталады. Тіл білгірі айналымының шарты бойынша қазір сіздерге үш яшық ұсынылады. Әр яшықта мақал мәтелдер берілген. Бірақ мақал мәтелдердің ішінде бір сөз жасырылған.
Сіздер сол сөзді тауып, үш тілде айтуларыңыз керек, яғни қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде. Егер үш тілде айтсаңыздар 30 ұпай, екі тілде айтсаңыздар 20 ұпай. Сәйкесінше сол сөзді табумен ғана шектесеңіздер, онда 10 ұпайды еншілесіздер. Егер қатысушы дұрыс жауап бере алмаса, онда менің қарсыластар деген сөзімнен кейін тетікті бірінші болып басқан сайыскер жауап бере алады. Және құрметті қатысушылар, сіздерге ескерте кетейін, үшінші айналымның қорытындысы бойынша тағы бір ұпай төмен қатысушы ойынды тоқтататын болады. Сол себепті қапы қалмаңыздар. Ойын шарты түсінікті болса, тартысқа толы келесі кезең тіл білгірі. Қос айналымның қорытындысы бойынша Тұралбек пен Сәкенде 50 ұпай. Тұралбек, қай яшықты таңдайсыз? Бірінші яшық. Бірінші яшық, мұқият тыңдаңыз. Көп болса, жүк симас. Яғни бұл жерде жасырылған сөз. Көп болса, жүк симас. Яғни не көп болса, жүк симас? Жауап жоқ. Қарсыластар? Дұрыс жауабы түйе. Түйе көп болса, жүк симас. Біле жүрейік. Түйе деген орыс тілінде қалай болады? Верблюд. Верблюд және ағылшын тілінде? Кэмел. Кэмел, яғни 30 ұпай бізде қалады. Келесі таңдау Сәкен өзіңізде. Қай яшық таңдайсыз? Екінші, үшінші яшық? Үшінші. Үшінші яшық, мұқият тыңдаңыз. Білім теңіз, кеме, жасырылған сөз? Мектеп. Мектеп, яғни орыс ағылшын тілдерінде? Орысша школа болады. Және ағылшын тілінде? Мектеп деген қалай болады? Қарсыластар, Тұралбек? Скул. Скул. Дұрыс айтасыз, демек, Сәкен сізде 20 ұпай, ал Тұралбек сізде 10 ұпай. Келесі бізде қалған екінші яшық алтын сізге мұқият тыңдаңыз. Ерінбеген болады, ұялмаған өлеңші болады. Әнші болады. Әнші болады. Дұрыс емес, қарсыластар, Сәкен? Ерінбеген етікші болады. Әрине, етікші болады. Етікші орыс тілінде қалай болады? Етікші. Сәкен? Ағылшын тілінде білесіз ба? Жоқ. Тек қазақ тілінде солай ма? Ал? Тұралбек, сіз білесіз ба? Орыс ағылшын тілінде етікші деген сөз қалай болады? Білмеймін. Орыс тілінде сапожник, ал ағылшын тілінде шоумейкер, немесе бутмейкер. Түсінікті ма? Демек, Сәкен, сізде 10 ұпай, ал 20 ұпай бізде қалады. Құрметті көрермендер, үшінші айналымды қорытындыласақ. Үшінші айналымда алтын өкінішке орай ұпай жинай алмады. Сәкен 30 ұпай және Тұралбек 10 ұпайды жинады. Ал жалпы үш айналымның қорытындысы бойынша алтында 90 ұпай. Сәкенде 80 ұпай және Тұралбекте 60 ұпай. Яғни осы жерде біз Тұралбекпен қоштасамыз. Тұралбек, біз сізбен қимай-қимай қоштасамыз. Сізге демеушіміз Ева Принт ұсынған 15% жеңілдік бар сертификатты табыс етеміз. Құтты болсын. Төртінші кезең ой жүріктің шарты бойынша екі қатысушыға ортақ бір логикалық тапсырма беріледі. Ойлануға 1 минут уақыт. Яғни ұпайы жоғары қатысушы бірінші болып жауап береді. Егер сіздер дұрыс жауап берсеңіздер, яғни нақты жауап берсеңіздер 20 ұпай. Егер ұқсас жауап берсеңіздер 10 ұпай. Дұрыс емес немесе мүлдем жауап болмаса, онда ұпай есептелінбейді. Ойын шарты түсінікті болса, төртінші айналымды бастаймыз. Отбасыда 4 бала бар. Олардың жастары 5, 8, 13 және 15. Балалардың аттары Жәнібек, Райхан, Салтанат және Жанат. Қыздардың біреуі бала бақшаға барады. Жәнібектен үлкен, Райханның жасына Жанаттың жасын қоссаң, 3-ке бөлінеді. Жанат кім? Қыз ба әлде ұл ма? Логикалық есеп, алдарыңызда қағаз бен қалам бар. Есептеп шығарыңыздар. Уақыт аяқталды. Ұпайы жоғары қатысушы алтын, сол себепті сіз бірінші жауап бересіз. Ал Сәкен, сіз жауапты естіп қоймау үшін студия сыртына шыға тұрыңыз. Алтын, сіздің жауабыңызды тыңдасақ. Жәнібектің жасы 5-те. Райханның жасы, Жанаттың жасын қосса. Яғни Жанат қыз ба әлде ұл ма? Және жастары нешеде? Жанаттың жасы нешеде? Райханның? Жәнібек 5-те, Жанат 8-де, Райхан 13-те, Салтанат 15-те.
Жақсы, сіздің жауабыңызды тыңдадық. Олай болса, студияға Сәкен шақырамыз. Сәкен, келе беріңіз. Сіздің жауабыңызды тыңдайық. Тыңдасақ. Жанат, ол бала. Жасы төрт, жасы алтыда. Жақсы, қос қатысушымыздың жауабын тыңдадық. Олай болса, сөз кезегін сарапшымыз Гүлжан Наурызқызына береміз. Екі сайыскердің жауабын тыңдадық. Алтынның жауап бергені бойынша Жанат қыз бала жасы 8-де деді. Сәкенің жауап бергені бойынша Жанат ұл бала жасы 6-да деді. Дұрыс жауабы Жанат қыз бала жасы 5-де. 5-ті 13-ке қосамыз. 18 болады, 18-ді 3-ке бөлгенде. Демек, Райхан 13-те, Жанат 5-те, ең кішкентай 5-те. Ол Жанат, демек ол бала бақшаға барады, Жанат қыз. Сараптай келгенде, алтын Жанаттың қыз бала екен тапты, сол себептен 10 ұпай беріп отырмыз. Құрметті көрермендер, ойыншылар соңғы айналымның ұпайларын біліп отырмыз. Ендеше, қос сайыскердің 4 айналым бойынша жинаған ұпайларына назар аударайық. Алтын 100 ұпай жинады, және Сәкен 80 ұпай жинады. Яғни бүгінгі ойында жеңіске жеткен ол алтын 100 ұпаймен. Төртінші айналымның қорытындысы бойынша Сәкен, біз сізбен қоштасамыз. Сізге демеушіміз ұсынған 15%-лық жеңілдік бар сертификатты табыс етеміз. Бұдан да биік білім бәсекелерінде биіктен көріне беріңіз деп тілеймін. Қазақстан Ақтау телеарнасының облыстық білім басқармасымен бірлескен Зерде зияткерлік телесайысының апталық кезеңінде жеңіске жеткен Маңғыстау ауданы Есір Айшуақұлы атындағы орта мектептің 9-шы сынып оқушысы Алтын Әмірі марапатталады. Алтын, ортаға келіңіз, сізге арнайы диплом. Мырзагелді Кемелдің 2 томдық шығармалар жинағы, сондай-ақ демеушіміз Ева Принт баспаханасы ұсынған 15%-лық жеңілдік бар сертификатты табыс етеміз. Жеңісіңіз құтты болсын. Биік белестерден көріне беріңіз. Алтын, ата-аналарыңызға, достарыңызға, ұстаздарыңызға айтар тілегіңіз болса. Мен Жыңғылды ауылындағы ата-анама және мұғалімдеріме, достарыма, бауырларыма сәлем жолдаймын. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, ойынымызға демеуші болған Ева Принт баспаханасы. Құрметті Ақтау қаласының тұрғындары мен қонақтары, Ева Принт баспахана салоны сіздердің назарларыңызға полиграфиялық қызмет түрлерін ұсынады. Флайерлерге, лайфбокс пен үлкен көлемдегі түрлі түстерге, шақыру билеттері мен буклеттерге, кесте өнімдеріне тапсырыс алады. Мекемеңіздің логотиптерін қаламға, бейсбол мен футболкаларға, күнделіктерге, магниттер мен белгішілерге басып шығарады. Қысқа мерзім ішінде кез келген қиындықтағы мөрлерді дайындайды. Кассалық аппараттар мен сертификатталған сапалы кеңсе тауарларының кең таңдауын ұсынады. Құрметті сатып алушылар, бізбен келісім шартқа отырған жағдайда 10%-лық жеңілдік ұсынылады. Ева Принт сіздерді күтеді. Мекен жайымыз Ақтау қаласы 4-ші шағынаудан 68-ші үй 1-ші кеңсе, 9-ші шағынаудан 22-ші үй 15-ші кеңсе. Байланыс телефондары 50-63-01, 52-64-94, 42-16-73. Біздің жұмысымыз сіздің жетістігіңіз. Қазақстан Ақтау арнасында келесі сенбіде кездескенше аман сау болыңыздар. Жастармыз жалынды, сейінді дарынды, асуды ақылмен аламыз. Шағыңыз, жауапты табыңыз, шын білгір шығады өргеде. Білімді болсаңыз, біз үміт артамыз, бағыңды сынап көрзерде де. Сыналар шағыңыз, жауапты табыңыз, шын білгір шығады өргеде. Білімді болсаңыз,
жалар шағыңыз, жауапты табыңыз. Шын білгір шығады өрге де, білімді болсаңыз, біз үміт тартамыз. Бағыңды сынап көрзерде де, сұл жалар шағыңыз, жауапты табыңыз. Шын білгір шығады өрге де,